16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Асыл дінімізде өзгені бей-берекет мақтау дұрыс емес. Сол себепті болар, көпшілік сахабалардың бір кісіні жер көкке сиғызбай мақтап жатқанын көргенде, пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, ана бейшараның желкесін үздіңдер ғой деген екен. Күн сайын мақтау ести беру тәкаппарлыққа себепші болса, ал тәкаппарлық пендені тозаққа сүйрейді. Бағдарламамызды осы мәселеге арнамақпыз. Аллаһ тағала Адам алейхиссалам жаратады ғой. Адам алейхиссалам жаратқаннан кейін Аллах тағала өзінің құдіретімен рухты бас жағынан береді жанды. Қас қимылдайды, көзі ашылады, мұрыны жан беріліп, сонын аузына, тіліне жан берілген кезде шүкіреді де, ең бірінші айтқан сөзі «Әлхамдулиллахи раббил аламин» дейді. 18 мың ғаламды жаратқан Аллах тағалаға мақтаулар болсын дейді. Мадақ мақтау бір Аллаға тән дейді. Сол сияқты ұлықтау Аллах тағалаға тән нәрсе мақтау. Ал енді адам баласының бір-біріне қарсы құқықтық міндеттерінен, әдептілік міндеттерінен әлбетте бір-бірлерін жаңағы істеп жатқан істеріне баға беру арқылы соны алға қарай жігерлендіру мақсатында сондай жылы сөздер айтылғанда жөн болып есептеледі. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, бір-біріңді мақтаудан абай болыңдар деп айтқан. Бүкіл мақтау мадақ Аллах тағалаға ғана тән. Фаскуруни васкуркум вашкуру ля такфурун дейді. Сендер мені еске алыңдар, мен сендерді еске алам. Шүкіршілік етіңдер, күпірлік етпеңдер дейді. Аллах тағала тек қана мақтау мадаққа лайық. Бәзбіреу жаңағындай күресетте екеуін, үшеуін, төртеуін жығып бір жұлдыз тағып ап бүйтіп қалады. Ол жаңағындай тәкаппарлық. Аллах тағала ондайды мен омыртқасын сындырып жіберемін дейді. Не себепті? Өйткені тақапарлық Аллах тағалаға тән. Бүгін біз ана неде тұрсақ, ертең төменде тұрамыз. Ла хаула ва ла қуата илля биллах дегенде күліп тұрған жеріңнен жылата салады да, жылап тұрған жеріңнен күлдіре салады ғой. Күш құдіретке лайық Аллах тағала. Күлли шайын қадір дейді. Көп мақтау құлақты бітейді. Расында жұрттан көп мақтау естіген жанның құлағы бітеліп, көзін шел басады. Ондай жан мақтау сөзге әбден семіріп, біреуден кемшілік сөз естісе, дереу шамданып, ашушаң мінез көрсетеді. Тіпті әлгі адамды өзіне жау көріп қалуы да ғажап емес. Тоқтықты қой ғана көтереді дейді. Сол сияқты біз адам баласы біреуді мақтаған кезде, яғни өзіміз бір мақтау алып отқан кезде, жаңағы адамда бір кішкене болсын бір өзгерістер пайда болады. Сол өзгерістер адамды егер дұрыс жағы өз-өзіне тәрбие бере алмаса, ол мақтаулар адам баласын тәкаппарлықпен семіртіп жіберуі мүмкін да. Сондықтан да әрине мақтаудың өз орны бар. Егер шынымен де бір адам мақтауға лайық болып, сол адамды мақтап жатса, жоқ, ондай емеспін деп жаңа кер тартуға болмайды. Я болмаса, сол мақтау сөзге жаңа есіркеп, жаңа өзін тәкаппарлыққа санап, жаңа кеудесін көтеруге болмайды. Сондықтан да мақтаудың өз орны бар. Әрине, кішкентай балаларымызды жақсы тәлім тәрбие болу үшін бір істі жасатып, артынан мақтау өте жақсы нәрсе. Және үлкен ақсақалдарымызды, үлкен әжелерімізге бір мақтау сөздер айту өте жақсы нәрсе. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Бауырыңыздан бір нәрсе сұрағанда оны мақтамаңыз. Бұл оның белін сындырады деп айтқан. Қатты дәріптеп жіберу ол болмайды. Өйткені, кімде-кім қатты бетіңе дәріптеп мақтап жататын болса дейді, оның бетіне құм шашып жіберіңдер дегендей хадистерде бар. Яғни адам баласының жағы істеп жатқан нәрсесіне өзіне менмендік тәкаппарлық пайда болып кетуі мүмкін. Сол мақсатта да адам баласын қатты дәріптеп жіберуге де болмайды. Негізгі мақтау ол Аллаға арналу керек та. Біз Алла тағаланы ұлықтау, мақтау арқылы Аллаға ғибадат құлшылығымыз жасап, Алланың осы жаратылысын қалай жаратқанын, осы біз бәрімізді қалай мұсылман қылып, бір-бірімізге жақсы бауыр қылып жаратқанын, соның барлығын мақтап жүруіміз керек қой иншалла. Юсуф алейхиссалам, қандай бауырларды тепкілеп өлтіреміз деп құдыққа тастады, әлхамдулиллах деді, анау керуеншілер тауып алып базарға барып сатып жіберді,
Әлхамдулиллах деп Алланың ісі мадақ айтты. Және оны түрмеге қамады. Түрмеге қағанда, қамағанда ол дін таратты, сонда оған айтты. Юсуф, бұл жерде есі бар. Сен немене өзі неңді жүргізіп жатсың? Бұл жерде жүрмейді сенің әңгімегінде. Жердің үстіндегінде, көктегінде, жердегінде, оның астындағы да, ортасындағы да е тек қана Аллахта қалады деді. Сонда сол 7 жылдың ішінде Юсуф ғалейхиссалам уақыт жүргізгенде сол түрменің бәрі құлшылық жасап, түрме ақыры жабылып, өзі міне жаңында үлкен бір Египетті бастарған Алланың рахметімен пайғамбарларымыздың сүйікті жақсы көретін пайғамбарларымыздың бірі міне Юсуф ғалейхиссалам деп. Мақтау сөз омыртқаны сындырады. Алғашқы сахабалар да өзгенің қошаметінен барынша бойларын аулақ ұстаған. Хазіреті Омар бірде өзін мақтай жөнелген біреуге ашуланып, «Сен мені де, өзіңді де құртпақпысың» деп зекіген. Сондықтан өзімізді мақтай жөнелген кісіні дергезінде тыйып тастап отырудың пайдасы мол. Біз біреулерді асыра сілтеп мақтап жатамыз. Сол мақтау кезінде кейбір адамдарға жаңа зиян тигізіп кетіп жатады. Сол мақтау біреуді мақтап көке жаке деп асыра сілтеп мақтағаным боп, кегізе сол адамның жаңа жүрегіне тәкаппарлық ұяларын жатады. Сондықтан да жаңағы Құранда бар ғой, шаңның тозаңындай жүрегіне тәкаппарлық болған адам жаңағы жәннаттың иісінде іскемейді дейді ғой. Білімсіздіктен шығар, біздің жеткізе алмай жатқанымызға шығар, бір кісі қайтыс болса, оны жағындай тіпті ана дүниеден өткен кісінің жақсылығын емес, сол тірі кісінің баласы бір әкім болса, немесе генерал болса, осы баласының арқасында, осы баланың несінде, міне мына баласы деп, немесе мына қырқын беріп жатыр, жылын беріп жатыр, не мақтайтын керек, ол беріп жатса міндеті. Міндеті. Енді жаңағындай балаңызға, үйіңізге тамақ әкеп беріп, не тамағын беріп, әйел нелеріңізді, фарз ғой ер адам парыз. Енді көшеге шығып, мен бүгін балаларыма кәмпит әкеп бердім, торт әкеп бердім демейсіз ғой. Ол фарзы. Қазір көп нәрсе содан кетіп жатыр. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, мақтауды жақсы көру адамды соқыр әрі керен қылады. Өз кемшіліктерін көрмейді, ақыл айтсаң тыңдамайтын болады деген. Сол сияқты мысалы әке өзінің ұрпақтарына қандай да бір жақсы бір амалды көрсеткен кезде, өзі бір істеп, және сол ісін бірге балалармен бірге істесе, жаңағы ұрпақтарын балаларымен бірге істеп, бірге жасап, және сол істі жасап отқан кезінде, балам, осы ісіңнен өте дұрыс жасадың, бәрекелді, осы ісіңді арғыда жалғастыр, осы бүгін күректі оң қолмен салып жедің, енді сол қолмен де күректі ұстап жұмыс жасай алатын болыпсың деп, жаңа мақтайтын болса, бала оған мәз боп, одан ары жаңа жұмысын жақсы атқарып жатады. Сондықтан жаңағы бір аят болсын жаттатқызу, одан кейін тағы да мақтау сөзін айтып, осы аяттың жаттауының қандай ерекшелігі бар, қандай адам баласына тәрбиелік мағынасы бар, соның бәрін айтып жаңа мақтау өте абзал болып саналады. Мақтаған кезде шектен шықпау. Бірде пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, сахабаларына: «Мәриям ұлы Исаны мақтағандай мені де мақтауда тым шектен шықпаңдар. Мен бар болғаны Алланың құлы әрі елшісі ғанамын» деп ескерткен. Бұл дегеніңіз ешкімге жақсы сөз айтпау керек дегенді білдірмейді. Пайғамбарымыз бір кісінің жақсылығын көргенде оны оған айту керектігін, бірақ айтқан кезде көзінше мақтауға болмайтынын білдірген. Қазақта айтады ғой, ер заматты бұзатын нәрсе ол бәрекелді дейді. Сол сияқты көп мақтаушылықта адам баласын адастыратын нәрселерден қолдан келгенше мұсылманның әдептерінен оның істеп отқан ісіне Алладан дұға тілеп, берекет тілеу. Өйткені пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалату уассалам ад-дуа силахул мүмин дейді. Нағыз қабыл болған дұға мұсылманның мұсылманға істеген ғайыптан істеген дұғасы дейді. Көрген нәрсесіне рыза болып, Алладан сол істеген нәрселеріне береке берсін деп Алладан дұға тілейтін болсақ, нұр үстіне нұр болады екен. Мақтау сөз естігенде Мұхаммед пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, мақтау сөз естігенде: «Уа Алла, мына айтылған сөздерге еріп, желігіп кетуден сақта. Оларға белгісіз тұстарымды кешіре көр. Мені олар айтқаннан да жақсырақ қыла көр» деген дұғаны айтуды өсиет еткен. Қазақ атамыз айтады ғой, жаңағындай жақсының жақсылығын айт,
нұрытасың, жаманның жамандығын айт, иманы қашсын деп. Жақсылық пен мақтау мадақ ол. Екі нәрсе, жәңілі міне, осының арқасында көр көріп жүрмін деген, жоқ, олай емес міне. Алланың рахыммен, мына бауырымыз бізге осындай қызмет етіп, Алланың рахыммен, міне Алланың берген ырыздығымен бөлісіп, деп, өйткені, қай бір сөзді айтсаң, жәңілі Алланың ұлықтығы айтылмаса, ол бекер. Егер де жәңілі бір көріп, жәңілі ғибрат алмасаң, одан пайда жоқ. Адам баласына жаңа есім қой өте маңызды ғой. Жаңа сол есімне қарай тәрбиелеу өте маңызды. Мысалы, ертең күні сол бала сұрайды: "Менің есім мағынасы кім? Менің осы есім кім қой деген?" деп айтқан кезде, жаңа осы есімді осында сені бір Алланың бір мақтауы болсын, халықтың арасында бір жаңа жақсы адамның қатарынан болған сондай мақтау, мадақта жүрген сондай бір үлгілі адам болсын деп сені Хамид Ахмет деп қойдық деп жаңағы тәрбиелік мағынада қойып жатады. Сондықтан да әр істің өзінің бір тәрбиелік мағынасы бар, жаңағы сол ниетпен қою ғой. Сондықтан да өте дұрыс, осындай жаңа Ахмет бар, Хамид бар, е, осындай есімдер сол өз ортамында, халықтың алдында жаңа мақтауға ие болсын, дұрыс мақтауға ие болсын деген мағынада қояды ғой. Адамның өзін өзі мақтауы. Біреуді мақтаудан не өзі мақтанудан адам барынша сақ жүргені дұрыс. Кей адамның өзін-өзі мақтауы сырттай оғаш көрінетіні де белгілі. Имам Бухари өзін мақтау ауамен қарын тойдыруға ұқсайды деген мысал келтіреді. Бұл жағымсыз қылықты халқымызда жаратпаған. Мақтау оның өзінің орнымен қолданатын болса, ол сол адамға пайдасын тигізеді. Егер мақтауды өз орнымен қолдана алмасақ, онда я болмаса сол мақтауды дұрыс жеткізе алмасақ, мақтауды дұрыс пайдаланмасақ, онда ол зиянға келеді. Бірақ та мақтаудың да өзінің орындары, пайдасы бар. Ол мысалы шынымен де бір адамның жақсы жасаған істерін үлгі тұтып, мақтап және осыны ары қарата дамытатын болса, жаңағы адам өзінің жасаған ісіне разы болып, демек мен осындай жақсы істерді одан әрі жасауым керек екен ғой. Осы істеріме халыққа жақса, е, адам баласына пайдасын тигізіп отса, мен бұдан да жақсы істер жасауым керек екен деп жаңа алға ұмтылады. Сол адамның мақтауымен тағы келесі мұсылман адам одан көріп, жаңағы осы істі арғаты жалғастыратын болады иншалла. Халқымызда көзінше мақтағанша көтеріп отқа таста, қыранмын деп мақтанба жаюлы тұрған бір тор бар, батырмын деп мақтанба қазулы тұрған бір ор бар. Ақмақты мақтасаң ақылынан айырылар, ақылдыны мақтасаң көп ойланар деген нақыл сөздер көп деп айтылады. Яғни дана халқымыз барлық кесір мақтау сөзден келетінін біліп отырған. Сол сияқты оның да пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалату уассалам күллі умурин аусатуха дейді, бар нәрсенің ортасы дұрыс дейді. Сол сияқты істеліп жатқан іс шаралардың да мысалы мұсылманның егер жақсы істеліп жатқан болса, соны ары қарай дамыту мақсатында соны жаңа алғыс айтып мақтағаны да жөн, бірақ та оның өзінің орнымен болған дұрыс екен. Өйткені сол істеліп жатқан іске адам баласы сол баға берілген кезде, оң баға берілген кезде бір мақтау алғыс хаттар беріп жатады. Сондай кезде ол адамда кішкене соған талпыныс болып, соған қарсы істеп жатқан ісіне өзінің сүйіспеншілігі артады. Сол мақсатта, яғни мұсылман бір-біріне қарсы істеген әдептілігінің бірі жақсылыққа баулу мақсатында бір-біріне істеген істеріне мақтау айтуға болады екен. Бірде бір ғұлама кісі өзіне мақтау сөзді үйіп төккен біреуге: "Сен мені қалай мақтайсың? Мен сені жақсы танымаймын да ғой. Ашулы кезімде мен сынап көрген емессің. Менімен сапарлас болған да емессің. Маған бір нәрсені аманаттаған да емессің. Өзің іші сыртын жақсы танымайтын адамды қалай мақтайсың?" деп оны сөйлетпей тыйып тастаған екен. Сондықтан өзгені мақтардың алдында бір сәт ойланып алғанымыз жөн.